Енді кешіктірілген несие коллекторларға берілмейді. Екі жылға дейін осындай тыйым енгізілмекші. Бұл халықты кредиттен құтқаруға көмектесет деген механизмнің бірі. Мәжілісте бұдан өзгеде жолдар ұсынылды. Олар заң жобасына енгізілетін болады. Кезекті өзгеріс азаматтарды қарыздың қарғыбауынан босата ала ма? Әріптесім Арай Сүгірбай кеңінен тоқталсын. Осыдан 4 жыл бұрын несиесі кешірілгендер қайтадан қарызға батты. Осылайша бұған дейін үкіметтің жасаған айла жарғысы уақыт өте тиімсіздігін байқатты. Әйтсе де Тоқаев әу баста бұл тығырықтан шығатын жол емес деп ескерткен еді. Енді президенттің тапсырмасын орындау үшін жанталасқан үкімет пен парламент мәселені шешудің қамына қайта кірісті. Осылайша заңға бірқатар өзгеріс енгізбекші. Алдымен елімізде несие беру стандарттары күшейтіледі. Енді кей азаматтар жалақы дейін күн көріс үшін несие ала алмайды. Төлем мерзімін кешіктіру 90 күннен асқан жағдайда оларға кепілсіз тұтынушылық кредиттер беруге тыйым салу жөнінде норма енгізіледі. Бұдан басқа банктар мен микроқаржы ұйымдар үшін қолданыстағы барлық өтелмеген тұтынушылық кредиттер бойынша төлем мерзімін кешіктіру 90 күннен асқан жағдайда сыйақы есептеуге тыйым салынады. Жалпы депутаттар қарыздың бұл түрін, яғни микронесиені бір жола құртуды талап етіп отыр. Бұл ұсыныс үкіметтің қорытындысына жіберілді. Сондай-ақ министрлер кабинеті кредиттің процентін азайтсақ па дейді. Соның ішінде банк кредитін 56-дан 42%-ға дейін, ал микроқаржылық ұйымдардың процентін 56-дан 50%-ге дейін төмендету қарастырылып жатыр. Өйткені жылдық ставка 311-ден 1300%-ға дейін барады. Сарапшылар бастаманы жақсылыққа балап отыр. Егер де оның өзі қабылданса, ол да бір кішкентай болса да алдыға қарай жылжу болады деп айтушы едім. Бірақ мен өзімнің ұсыныстарымда оны 30%-ға дейін түсірсе болады деп айтып жатырмын. Неге? Өйткені ол пайызбен ақ пайда таба алады банктер. Оған жүйелі түрде ол ақша несие саясатында үлкен реформаның жасау қажет екендігін көрсетеді. Бірінші кезекте әрине пайыздық мөлшерлемелерді түсіру бойынша, екінші кезекте мынау банкроттық туралы заң қабылданды, бірақ та ол туралы заң әлде де халықтың көп жағдайларын шешетіндей дәрежеде емес екенін біліп отырмыз. Сондықтан ол жерде де әлі толық өзгерістер мен толықтырулар жасау керек екендігін реалды жағдай көрсетіп отыр деп айтуға негіз бар. Тағы бір жаңалық, енді кешіктірілген несие коллекторларға берілмейді. Енді 2 жылға мораторий қойылады. Одан басқа осы 2 жылдың үстіне 24 ай бойы проблемалық кредит туындаса, банк осындай реттеу механизм бәрін жасау керек. Енді жағдай жақсармаса, онда қайтадан осы мәселеге қайта қарасақ. Ұққандарыңыздай, бұл уақыт шашара, тиімді механизмдер жоқ па байқайды. Сондай қар жүктемесі шамадан тыс өсіп кетпеу үшін заңнамалық шектеу қойылады. Айталық тұтынушылық несие ресми табысқа қарай 2-5 миллион теңгеден аспауы тиіс. Сондай-ақ заңда жылу маусымында кәмелетке толмаған балалары бар отбасыларды үйінен шығаруға тыйым салынады. Ал барлық кредит бойынша дауларды енді банк омбудсмені реттейді. Арай Сүгірбай, Виктор Джигер, Сатымекен, Бизнес арнасы.